Ұлыстың ұлы күнін Оңтүстік Кореяда да қарсы алды. Оңтүстік Кёнсан провинциясындағы Йонсан қаласында жұмыс істейтін қазақстандықтар бас қосып мерекені атап өтті. Шараға тілшіміз Владислав Цой да қатысты. Бүгін Шырайлы Шымкент дәмханасында халық көп жиналды. Өйткені бұл Оңтүстік Кёнсан провинциясында қазақтың ұлттық тағамдары дайындалатын жалғыз қоғамдық тамақтану орны. Сондықтан қазақстандықтар мұнда көрші ауылдардан да келеді. Осы жерден 50 шақырымда коронавирус ошағы тігу орналасқан. Әйтеуір Йонсанға COVID-19 жете қойған жоқ. Бірақ сонда да сақтық шаралар ескеріліп, келгендердің дене қызуы өлшеленді. Мұнда тіпті қонақтар қолданған микрофондар да зарарсыздандырылып отырды. Дәмхана қожайындары ерлі зайыпты Чо Йонджу мен Сәуле Қосақаева. Барлық келушілерге олар наурыз көже мен бауырсақ дайындапты. Коронавирустың өршуіне байланысты қазіргі уақытта барлық дәмхана иелері қиындық көріп отыр. Бірақ бізде клиенттеріміз көп. Бүгін біз мерекеге дайындалдық. Наурыз қазақтың жаңа жылы. Қазақ халқын құттықтауым келеді. Қазір бүкіл әлемде коронавирус салдарынан қиындықтар болып жатыр. Сондықтан біз бәрін бірге жеңіп, бір-бірімізден сау болғанымызды қалаймын. Йонсанда 5500 адам тұрады. Сонымен қатар мұнда 400-ге жуық еңбек мигранты бар. Қазақстандықтар әркез бірге болуға тырысады. Наурызда да дәл солай бас қосты. Сонымен қатар өз өнерлерін де ортаға салды. Әрине сағыныш деген оны сөзбен айту мүмкін емес негізі. Сағыныш болады. Дегенмен кішкене жұмыс жағынан енді осы шақта бізге тиімді болып тұр. Наурыз мейрамында қазақстандықтар бір-бірлеріне жемісті еңбек пен көп ұзамай елге оралуды тіледі. Ұлыстың ұлы мейрамы құтты болсын. Бастарыңыз аман болсын, еліміз тыныш болсын, дендеріңіз сау болсын, ата-аналарыңыз, бауырларыңыз қастарыңызда болсын. Дерттен ұзақ алыста болайық. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, Оңтүстік Корея.